Сәлеметсіздер ме оқушылар? Қазақ тіл сабағының 62-ші сабағы мақал-мәтелдер деп аталады. Балалар, алдымен мақал-мәтел туралы түсінік алып алайық. Қай халықтың ауыз әдебиетінде болса да, мақал мен мәтел көлемі шағын, тілі көркем, мазмұны бай жанрға жатады. Мақалдар мен мәтелдер ғасырлар бойы халықпен бірге жасап, біреулері ескіріп, қолданудан шығып қалып, екіншілері жаңарып, жаңадан пайда болып отырады. Халық шығармаларының басқа түрлері сияқты мақал мен мәтелдерді де әуел баста жеке адамдар шығарады. Оны біреуден біреу естіп, жаттап жаңғыртады, әндейді, өзгертеді. Сөйтіп олар бірте-бірте жалпы ортақ мұраға, халық шығармасына айналады. Демек, мақал-мәтелді халықтың өмірден жасаған қорытындысы, ақыл-ой түйіні деуге болады екен. Балалар, мақал ол тәрбиелік мәні бар, ақыл-нақыл сипатында айтылатын сөздер тобы. Ал мәтел ой-пікірді бейнелеп, тұспалдап, ишаралап тұратын сөздер тобы. Мақал-мәтелдердің тақырыптары әртүрлі болады. Төрттілік туралы, білім туралы, отбасы, ата-ана, аңшылық, өнер, отан, туған жер, үнемшілдік, бала тәрбиесі, ынтымақ, бірлік, достық, жолдастық, ерлік, батырлық туралы да мақал-мәтелдер көп, өте көп. Балалар, мақал-мәтелдер көлемі қысқа және терең ой, көп мағына беретін сөздер. Мақал-мәтелдерде ой тұжырымдалып, қорытынды пікір түрінде беріледі. Мысалы, білекті бірді жығады, білімді мыңды жығады. Суретке қарайық, білекті адам тек бір ғана адамға әлі келеді екен. Ал білімді болса, ол көптеген адамнан ойы озық тұрады. Еменнің иілгені сынғаны, жігіттің екі сөйлегені өлгені дейді. Балалар, екі сөйлеу ол жігітке тән қасиет емес екен. Мысалы, қоянды қамыс өлтіреді, жігітті намыс өлтіреді. Сабыр түбі сары алтын, яғни қандай басыңа қиыншылық түссе де, сабыр сақтасақ, оның арты үлкен жақсылыққа келеді. 7 рет өлшеп, 1 рет кес деген не мағынаны білдіреді? Кез келген нәрсеге бастарда, жаңа бастама бастарда, оны әбден ойлап, ой елегінен өткізіп, жан-жағымен ақылдасып, содан соң барып іске кірісу керек екен. Бірлік түбі тірлік, ұрлық түбі қорлық. Ұрлық түбі қорлық дегенді суреттен ақ байқауға болады. Балалар, ұрлыққа жолауға болмайды, өте жаман қасиет. Көз қорқақ, қол батыр. Кез келген нәрсені жасарда, көзің қанша қорқып тұрса да, тәуекел етсең, бір істі бастап кетсең, кейін аяғына дейін жеткізіп, ең соңында демаласың екен. Мақал-мәтелдердің қандай ерекшеліктері бар? Мақал-мәтелдер адалдыққа тәрбиелейді, белгілі тұжырым жасайды, теріс мінез-құлықтарды әшкерелейді, сынайды, тарихи деректерді мысал ретінде түсіндіреді, жақсылыққа бастайды. Мақал-мәтелдердің орындарын өзгертуге келмейді. Балалар, енді оқулықпен жұмыс жасайық. Оқулықтың 117-ші бетін ашық қойыңыздар, онда бірінші жаттығу бар. Алдымен мақал туралы оқып алайық. Мақал-мәтел бейнелі және мәнерлі сөйлеу құралы. Мақал-мәтелдер сөйлеммен беріледі. Балалар, қарайық, бірінші жаттығуда мақалдарды оқы дейді. Олардың мағынасын түсіндір. Сөйлем мүшелеріне талда дейді. Ендеше оқиық. Өнер өрге жүргізеді. Еңбек ептілікті сүйеді. Асыл тастан шығады, өнер жастан шығады. Ер қадірін ел білер, зер қадірін зергер білер дейді. Балалар, көрдік па? Бұл мақалдардың
мағыналары өте зор екен. Оның мағынасын түсінбесек, үйдегі үлкендерден сұрап алсақ та болады. Ал енді балалар, бұл мақалдарды жазбаша алдымен көшіріп жазамыз. Бүгінгі ай-күнді жазып, тақырыпты мақал-мәтелдер деп жазып алыңыздар. Одан соң бірінші жаттығу деп мәтінді мақалдарды көшіріп жазамыз. Ал одан соң оны сөйлем мүшелеріне талдауымыз керек. Сөйлем мүшелеріне қалай талдаймыз? Әрине, бастауыш пен баяндауыш табамыз. Бастауыштың астын бір сызықпен, баяндауыштың астын екі сызықпен сызамыз. Ал қалған мүшелер тұрлаусыз мүшелер болады. Тұрлаусыз мүшелердің негізі үш түрі бар: анықтауыш, толықтауыш, пысықтауыш. Оны 4-ші сыныпқа келгенде ол туралы толығырақ мәлімет алатын боласыздар. Ал қазірше біз барлығының астын ерек сызықпен сызып қоямыз. Түсінікті ме? Өнерлі өрге жүзеді дегенде, өнерлі бастауыш не істейді? Жүзеді. Ол баяндауыш. Ал бастауыш пен баяндауыштан басқа мүшелер ол тұрлаусыз мүше болады. Еңбек ептілікті сүйеді. Бұл жерде бастауыш еңбек, баяндауыш сүйеді. Нені сүйеді? Ептілікті. Бұл жерде ол тұрлаусыз мүше болып тұр. Тұрлаусыз мүшенің астын ерек сызықпен әзірше сызып қойыңыздар. Балалар, қалған сөйлемдерді де осылайша сөйлем мүшелеріне талдаңыздар. Ал енді балалар, ауызша жаттығу орындаймыз. Екінші жаттығу әңгімені оқы дейді. Әңгіменің бұлай аталу себебін түсіндіріп көр дейді. Спандияр Ақаевтан әңгіме «Бұлақ көрсең көзін аш». Ыбырай атамыздың «Таза бұлақ» деген әңгімесін оқыған боларсыздар. Олай болса, әр бала жазда кездесе қалса, бастаудың көзін, бұлақтың жолын ашып, оларды шөп шаламнан, лай батпақтан тазалай жүрсе, үлкен ғанибет. Бұл үшін бабаларымыз «Бұлақ көрсең көзін аш» деп өсиет қалдырған. Балалар, бұл жерден не түсіндіңіздер? Бұлақ көрсең көзін аш деп не туралы айтылады? Бұл мәтінде не туралы айтылады? Бұлақ көрсең көзін аш дегеннің мағынасын қалай түсінесіңіздер? Келесі біздің жазбаша орындайтын жаттығуымыз номері 3-ші жаттығу 11-ші бетте. Мақал-мәтелдер кітабынан жалаң сөйлемнен тұратын 5 мақал, жайылма сөйлемнен тұратын 5 мақал тауып жаз. Сөйлем мүшелерінің астын тиісті сызықтармен сызып көрсет деді. Алдымен балалар, жалаң сөйлем дегеніміз не, жайылма сөйлем дегеніміз не қайталап алайық. Тек қана бастауыш пен баяндауыштан құралатын сөйлемді жалаң сөйлем дейміз. Жалаң сөйлем бастауыш пен баяндауыштан және тұрлаусыз мүшелерден құралатын сөйлемді жайылма сөйлем дейміз. Яғни, мысалы, қыз келді. Бұл жалаң сөйлем. Себебі ол бастауыш пен баяндауыштан құралып тұр. Қар жауды. Бұл жерде бастауыш пен баяндауыштан құралып тұр. Демек, ол жалаң сөйлем. Ал егер көптен күткен қыс мезгілі келді деп ұзақтау тұрлаусыз мүшелері бар және бастауыш пен баяндауышы бар болса, онда ол жайылма сөйлем. Түсіндік пе? Жапалақтап аппақ қар жауды десек те, бұл жерде бастауышта бар, баяндауышта бар, тұрлаусыз мүшелер де бар. Онда ол жайылма сөйлем болады. Енді мақал-мәтелдер кітабы барлық үйден табылмайтын шығар, дегенмен ғаламтордан да мақал-мәтелдер таңдап жазуымызға болады. Тапқан мақалдарыңның мағынасын түсіндіріп бере аласың ба? Қай мақалмен әңгіме құрауға болады? Сол мақалмен әңгіме құрап көр дейді. Балалар, біз әңгімені ауызша құраймыз, ал жазбаша 3-ші жаттығуды былайша орындаймыз. Сендерге кішкене көмектесейін деп, мен жалаң сөйлемдерден құралған мақалдарды жазып қойдым. Мысалы, халық дана бастауыш пен баяндауыштан құралып тұр. Жалаң сөйлемнен құралған
мақал. Шапқан озар, жатқан қалар. Бұл жерде балалар, бұл жалаң сөйлем, бірақ та құрмалас сөйлем болып тұр. Сөйлемдер жай сөйлем және құрмалас сөйлем болып екіге бөлінеді. Есімізде бар ма? Демек, егер екі баяндаушы болса, ол құрмалас сөйлем болады. Қараңыздар, озар, қалар баяндауыш болып тұр, бастауыш шапқан, жатқан. Бұл жерде етістік болса да, бастауыштың қызметін атқарып тұр. Жер ана, ел бала. Астын сызғанға мән беріңіздер. Бастауыштың астын бір сызықпен, баяндауыштың астын екі сызықпен сызып қойдым. Ұйқы тынықтырады, жұмыс шынықтырады. Дүние кезек. Балалар, бұл мақалдарды осы жерден үлгіден көшіріп алсаңыздар болады, және жайылма сөйлемнен құралған мақалдар өте көп. Солардың кез келген бесеуін жазып қоя қойсаңыздар болады. Балалар, сабақтың соңында кері байланыс бере кетейік. Кім сабаққа түсінген болса, жасыл асықты, түсінгендеймін деп ойланып отырса, сары асықты, ал түсінбей қалса, қызыл асықтың суретін сала қойыңыздар. Сабағымыз аяқталды, сау болыңыздар.